Жанар жағармай бағасының көтерілуі қарапайым халықтың қалтасына қатты батқаны бір тәулік өтпей жатып сезілді. Қымбаттауды күткенде көптеген өңірлерде осыған дейін қат болып келген бензин аяқ астынан пайда бола кетті. Бірақ халыққа бензиннің 13 теңге қымбаттауымен қоса онымен ілесе келетін өзге де тауарлар бағасының көтерілуі ерекше әсер етіп отыр. Жұрт бензин бағасының қымбаттауы халық тұтынатын өзге де тауарлар мен азық-түлік құнының көтерілуінің бастамасы дейді. Ал экономист мамандардың көпшілігі бензиннің көтерілуін девальвациямен байланыстырады. Және бұл өзгеріс елге қажетті салаларды ең бірінші қамтитынын айтады. Ал бұған дейін 1 миллиард тоннадан артық мұнай өндірген Қазақстанның әлі де өзінің ішкі нарығын қамтамасыз ете алмай отырғанын халық мемлекеттік менеджменттің шоқтығынан көреді. Енді қазір 128 болды. Ол халықты алдап алдап, қазір 128. Басында көтермейміз деді, 115 деші. Көтермейміз деді. Білесі бұл? Е, уәде берді кәдімгі деші. Какой уәде қазір? Өкметтің сенім жоқ. Слишком қымбат болып кетті бәрі міні. Бүгін 128-ден құйдық бензинді. Мен күніне мысалы 60 литр бензин құям. Жол таксовать етеміз міні. Тірліктің бәрі сол бензиннен басталады. Бензин қымбаттаса, бәрі нәрсе қымбатталады.